Кино сүйер қауым, нақтырақ айтсақ кино саласын зерттеушілер, Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттері мен оқытушылар үшін ерекше күн. Тіпті бұл Қазақ өнері мен мәдениетіндегі тарихи оқиға десек артық болмас. Қобалжу, қуану, мақтаныш пен таңданыс, сан түрлі сезімдер тоғысып жатқандай. Залда тыныштық орнады, сеанс басталды. Бұл шоғлада болған еді. Көрнекті режиссер Мәжит Бегалиннің сонау 1955 жылы түсірілген кинолентасының Қазақстандағы алғашқы көрсетілімі. Меня подкупила поэтика. Оның фильмдерінің поэтикасы таң қалдырды. Біз қазақ киносын зерттейміз, өнердің бұл саласы туралы көп әңгімелейміз. Дегенмен, ашылмай қалған құпиялар мен сырлары жетерлік. Менің ойымша, Султан Қоджықов, Шәкен Аймановпен салыстырғанда, Мәжит Бегалиннің шығармашылығы көбіне көлеңкеде қалып қоятын сияқты. Алайда, оның фильмдерін халық сүйіп көреді, режиссердің талантын мойындайды. Мәжит Бегалиннің ленталары поэтикалық және көркемдік шешімдермен ерекшеленеді. Евгений Ломпов кинозалға көрермен ретінде келіп отырған жоқ. Ол Ресейдің мемлекеттік киноқорында жалғыз ғана көшірмесі ұзақ жылдар бойы сақталған туындының елге оралып, коммерциялық емес, мақсатта көрсетілу жолында тер төккен азамат. Бұған дейін картина КСРО-да шектеулі прокатта жүрген. Ал Евгений Ресей Федерациясының «Белые столбы» фильм қорына хабарласып, келіссөздер жүргізген. Одан кейін киноленттаның DVD көшірмесін жасаған. Бұл әрине оңай болған жоқ. Бұл фильмдер арзан тұрмайды. Және ашында да өте үлкен қазақ киносы үшін, қазақ киносын тарихы үшін, тіпті бүгінгі келешегі үшін, мына біздің жастардың, біздің классиктердің түсірген фильмдермен таныс болуы үшін мен ойлаймын, өте үлкен жұмыс жасады деп ойлаймын. Сондықтан бұл фильмнің біздің елімізге келіп жатқаны өте үлкен қуаныш. Қазақ ұлттық өнер университетінде білім алып жүрген кезімде Мәжит Бегалиннің шығармашылығымен таныстым. Оның бірнеше фильмдерін бұдан бұрын көрген едім. Бірақ менде режиссер туралы мәлімет жоқ еді. Одан кейін қызығушылық танытып, сараптама, талдау жасай бастадым. Зерттеу жұмыстарын жүргіздім. Салыстырмалы түрде айтар болсақ, Мәжит Бегалиннің түсірген киноленталары көп емес. 6 толық метражды картина және 1 қысқа метражды фильм. Мен режиссердің туған інісі Қасым Бегалинмен жүздесіп, отбасылық мұрағатты қарап шықтым. Ол кісі Мәжит Бегалиннің кейбір ленталары Ресейдің киноқорында сақталу тұрғанын айтты. Мен ресми өтініш жасап, бұл шоғлада болған еді фильмнің сол жақта екенін анықтадым. Одан кейін фильмдердің елге оралуы атты шара ұйымдастырып, өз өлеңдерім жарық көрген кітаптарды саттым. Одан түскен қаржы фильмді DVD форматқа көшіруге жетті. Евгений Ломповтың айтуынша, бұл шоғлада болған еді картинасы Мәжит Бегалиннің өзіне ғана тән режиссерлік қолтаңбасының қалыптасуына үлес қосқан. Бұл фильмде тарих пен драматургияның құдіретті күші кино тілімен көрсетілген. Мен жапондық минимализмді байқадым. Нағыз кинопоэзия деуге болады. Камераның жұмыс істеуі, визуалды образдар, диалогтар мен актерлердің ойыны бір-бірімен үйлесім тапқан. Сондықтан аталмыш кинотуындыға ғашық болдым. Оны ерекше сүйіспеншілікпен тамашаладым. Чистая кинопоэзия. Айтулы фильмге қазақ киносының корифейлері қатысқан. Сценарий авторы Әбділда Тажыбаев, қоюшы суретші Құлахмет Қоджықов, композиторы Евгений Брусиловский болса, басты рөлдерде Ыдырыс Ноғайбаев, Кененбай Қожабеков, Елубай Өмірзақов, Бибігүл Төлегенова, Серке Қожамқұлов сынды танымал актерлер ойнаған. Тағы бір қызығы, бұл фильм туралы мәлімет өте аз. Енді Қабыш Сирантар жазды кезінде, содан кейін кейбір осы фильмнің басығасында болған адамдардың тек осындай фильм түсірілді деп атап өткені болмаса, жалпы бұл фильмнің қалай түсірілгені, қалай басталғаны, қалай аяқталғаны және қалай қабылданғаны туралы шынын айтқанда аса мәлімет бар деп айта алмаймын. Жас режиссер, документалист Евгений Ломповтың қазақ киносының мэтрі Мәжит Бегалиннің шығармашылығын зерттеу жұмыстары әлі аяқталмады. Өйткені тағы бір фильм елге оралған жоқ. Ол Бегалиннің туған жерге оралу атты қысқа метражды лентасы.